Францияның бұрынғы президенті Николя Саркози мен оның жұбайының арасындағы жеке телефон әңгімелерінің жазбасы жергілікті ақпарат көздеріне таралуына қатысты саясаткер сотқа шағымданбақ. Францияның кейбір басылым беттерінде Николя Саркозидің мемлекет басшысы лауазымында болған әңгімелері жарық көрген. Онда Саркози әйелі Карла Бруни мен сайлау алдындағы стратегияны талқылап, кейбір министрлердің қызметі жайлы теріс сөздер айтады. Ерлі зайыптылар бұл жазбаларды экс-президенттің бұрынғы кеңесшісі Патрик Бюссон таратуы мүмкін деп күдіктенеді. Өз кезегінде Бюссон компьютерлерінде сақталған жазбаларды әлдекімдердің ұрлап кеткенін айтып, осыған қатысты сотқа шағымданбақ. Көптеген саясаткерлер жария етілген жазбаларда теріс мазмұнның жоқ екенін айтуда. Бейтұрғанмен олардың ары қарай таралуы Николя Саркозидің 2017 жылғы президенттік сайлауда саясқа қатысуға оралуына кері әсерін тигізбей қоймасы анық.